Сәлем, достар! Осындай фотодан мынадай фотоаппараттың көмегінсіз осындай фото шығаруды қазір көрсететін боламын. Ол үшін бізге телефонға осындай Jazz Cam деген приложение жазып алу керек. Ішіне кіреміз, ішінен Insta дегенді тартамыз и өзімізге керек сурет таңдаймыз. Вуаля, дайын болды. Келесі тағы бір несін, астындағы фотоларды өңдейтін Хога дегенді таңдап көрейік. Плюсикті басамыз, недавнийдің ішінде өзімізге қажетті сурет таңдап аламыз. Сосын вот өзі автоматты түрде сол неге қойып береді. Келесісін көрейік. IR деген тағы да сурет таңдап аламыз өзімізге керекті, и өзі автоматты түрде галереяңызға түсіп отырады. Видео ұнаса, лайк басып қалдырыңыз, пайдалы болса, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Барлығы галереяда осылай болып тұрады.